бір объектта енді нешенші фажиға? Оқиға ұзған атна орталарында 47-ші микрорайында бұла. Түзіліш үшілері олып барған уақытта ират иғылып түшкен. Юлда бола ғамыры үзілген. Кубайындағы Туапсы районында фажиға барылыққа келген. Рамазан айы тәмам. Бабайлар білен бүтін фитра садақасын алып, бүтінісін язып, сазып, енді мұқтажларға тараттық, бік көп пакетлар таратылды. Шағыр бізді әлігі изге айыны неші қызаттылар? Қайырлы кеш НТР каналында яңалықлар тапшыруы студияда Ильяс Шаяхметов. Түзіліш объектында шираттағы фажиға 47-ші микрорайонда түзіліш үшілері олып барған уақытта бір ират иғылып түшкен. Мұның турында бізге уақиғаның шахиды шалтыратып айтты. Раушания Сибатова дауым ете. Оқиға ұзған отна орталарында 47-ші микрорайонда бұла. Стропольчі қызметін башқарушы ират икенші қат биіклігінен иғылып түші. Ират ішлеген жерінен ышқынып кетіп лифт шахтысына иғыла. Янындағылар тез орада ошығы жерден машинасы шақырталар. Оқиғаның шахиты білдіргенше қорқынышсызлық қағидалары өтелген болса фожиға болмас еді. Металдан ясалған шилтер болмағанлықтан ират 6 метр биіктіктен иғыла. Оқиғаның нішкеліклерін біліп болмады. Жоқ, көрмедім жаным, айтамын. Бірнешікті. Көрмәне, қосылайында әйтемін, көрдім, білдім, ішіттім деп. Мені сізден ішіттім. Текшіру комитетінде бізге уақиға турында білмей біз дейділер. Біздің чүрі түркім ашықлағанша 84-ші елғы ират реанимация еді. Зиян күрішіні бізге ауыр халде кетірділер. Бар керекле текшірулеріні ұздырдық. Аның башы қоты жерахатленген. Ол комыда ұйытады Марс Мұстафин. Әлігі интервьюны біз 12 тұлғанда алдық. Сұңынан белгілі болғанша 84-ші елғы егіт оңына келмеші үлі. Фожиғаде ғайыпілеріні ошықларға тұры келешек. Біз оқиға барышын көзетіп барырбыз. Рушни Сибатова, Евгений Лызаев, НТР яңалықлары. Кубаньдағы Туапсы районында болған юлтранспорт әрекетінде 13 ешек ир бала өлген. Фажиғаде оның опасы да жазылған көрген. Икісі де Түбен Камыдан. Авария узған йолларда болған 14-ші модель автомобиль үртушесі 3 кішіні топтатқан. Зыян көрушілер, юхиди инспекторы һәм малай білен қыз. Краснодар крайының ішкі ішлер министрлігі матбуғат қызметі хабар еткенше транспорт әрекеті юл бұрылышында тіркелген. Юхиди инспекторы онда башқа авариямен келген бола. Юғары тезлікте харекет етуші 22 ешлік машина өртушесі оны һәм юл шетінде тұрушы 2 бала үстіне мінген. Малай орындауық өлген, опасы білен юхиди инспекторы хостаханаға ұзатылған. Авария себепшісі қолға алынған. Зыян көрушілерінің туғандары қазір Краснодар крайында. Полиция қызметкерлері тағын бір наркоманнар ұясын юқ еткендер. Оны ұйыштырушы 27 ешлік ер егіт бірінші тапқырғана жинетке тартылмай. Орындауық шприц һәм наркотик мәддесі тұрған препаратлар табылған. Қолға алу уақытында квартирада бірнеше кіші болған, шулар арасында притонны ұйыштырушының сүйеркесі білен балиғ болмаған 2 бала. Бүтін кішіге қората административ құқық бұзу турында іш қозғатылды. Түбен Камыда есірік келіш екінші топқыр тұтқарланған 2 шоферға қората жинаят іші қозғатқандар бұл 92-ші һәм 61-ші елғы машина өртушілер. Есігізге түшірен 1-ші июльден башлап есірік машина өртушілер білен бәйлі яңа закон ғамелге кірді. Машина білен екінші топқыр есірік келіш тұтылғандар жинаят кодексі бойынша жаза алашақ, әлігі 2 машина өртушесі көресің мұның турында білмеген. Там бұрқат ескертіп етем, 1-ші үйілден 2015-ші елден ошылап, 2-ші тапқыр рөлге есірік келіш құттыру, ол жинаят жауап болады. Шоңа көре, шақырды шәрім шақыра, законда болған өздері шыр білен, Түбен Кама шәхір прокуратурасы сайтынан өзгәрішлерін қорарға бола, хаминді шылы интернеттан, газеті, журналдан, телевизиялардан жинаят кодексіна кірген өзгәрішлер білен, тоңашып барырға шақырам. Рамазан ойы түгелленді. Ой дауымында мұсылманнар ифтар мәжілесілер өткерділер, етімдерге мұқташыларға ердем құлысыздылар. 17-сіл мұсылманнар ұраза ғайтын белгілеп ұзды, барлық мәшітлерді бейрем вағазы намаз ұқылды. Иртәнгі 8-ші ярты. Ғадәті еш күнінде Химиклар проспектінің өзек ұрамында тұрмыш қайны. Бүгін есе көпшілік машиналар түшілеріні башқа сұра бұршы. Машинаны қоя қойарға, ғайт бейремі башланырға бірнеше сағат олдан енді, ел қырында ұран жоқ. Ураза ғайетіне мәшітке, кімдір ғайет намазы башланғанше қайыр білірге ашыға, кімдір иман йортына кіріп білген дұғаларын ұқай.
Бүттін мүсілманларына ұраза береме білен қылдым. Барсына да саулық, сәлеметлік, тұрмышларында бәхет шатлық. Барсы да есен сәу болсын. Біздің бүйік береме біз білен тәбіргейтем. Оларға ұзын ғымыр, сәлеметлік, тұныш, тұрмыш, сенге бәхет етілім. Намазға келдік, айыр беремін әкелік, намазлар ұқыдық, бүйін әйбәк, бүйін матур. Бейрәмге килүчеләрнең күбесе залларга сыймыйча мәчет каршында гыйбадәт кылды. Ураза айыгына түгел, ә изгелекләр айы дип, менә башка төрле күп кенә изгелекләр кылалар, бик күп хәйрия эшләре эшләнде. Менә бабайлар белән бөтен фитра садакасын алып, бөтенесен язып, сызып, инде мохтаҗларга тараттык, бик күп пакетлар таратылды. Бу мәчетнең түгел, бу шәһәрдәшләрнең хезмәте. Бәйрәмгә килүчеләр арасында Италия кунагы да бар. Маттео Бенусси, Кембридж университеты аспиранты. Ул татар теле мәдәнияте тарихына багышланган фәнни хезмәт яза. Шуңа да 7 айлык татар телен өйрәнә башлаган. Бөтен татарларга бик зур рәхмәт, кунакчылык өчен зур-зур рәхмәт. Менә монда сезнең шәһәрегез Түбән Кама набик ашы һәм татар халык минабик ашы. Гаиттә яшьләрнең күп булуы күренде. Кайбер ата-аналар мәчеткә балалары белән килгән. Алар өчен гает туе бәйрәме оештырылды. Бәйрәм чараларыннан соң Түбән Камалар өйләренә кайта. Табында иң тәмле сый-нигъмәтләр. Татарлар яшәгән һәр гаиләдә диярлек гает коймагы пешә. Туганнар бер табында җыела. Гүлия Нигъмәтуллина, Илгизәр Нуриев, НТР яңалыклары. Красноярскида федераль Сабантуй түгәлләнде. Артистлар чыгышыннан кала тамашачылар ат чабышларын һәм спорт ярышларын күзәтә алдылар. Быел да федераль Сабантуйны Түбән Кама оештырды. Шәһәрдән 100-гә якын оештыручыны санамаганда, составында 500 кеше булган иҗат делегациясе катнашты. Булар артистлар, җырчылар, спортчылар. Мәртәбәле кунаклар арасында президент вазифаларын вакытлыча башкаручы Рөстәм Миңнеханов, Красноярск крае губернаторы һәм Түбән Кама мэры. Олар җәй көне дә ял итми. Кама таңнары әдәби берләшмәсе Түбән Камалыларны яңа иҗат җимешләре белән куандыра. Июнь аенда Галимҗан Нәбиуллинның яңа китабы дөнья күрде. Бу хакта тулырак студиябыз кунагы Галимҗан Галимулла улы үзе сөйләп китер. Исәнмесез? Исәнмесез. Галимҗан абый, менә беренче сорау. Кама таңнары әдәби берләшмәсенә кайчыннан йөрисез? Кама таңнары әдәби берләшмәсенә йөри башлаганыма ел ярымлап вакыт узды. Аңынчы үземнең язган хикәяләремне укырга, укып күрсәтергә кеше юк иде. Шуның өчен менә Кама таңнарына йөри башлагач, аларның җыелышында укып, алар мине бик яхшы гына тәнкыйтьләделәр. Шул тәнкыйтьләр ярдәмендә инде язганнарым үземә дә ошый башлады. Менә нәрсә әйтәсе килә тагын, язганнар бит әле башта язганнар үземә дә ошамаган иде. Аннан соң менә шулай тәнкыйтьләп, күрсәтмәләр биреп, Кама таңнарында Язганнарым ничектер килешлерәк килеп чыкты, хаталарын өлкән безнең остазларының төзәтеп бардылар шунда. И шулар ярдәмендә менә шушы китап барлыкка килде. Ул авыл авылым таңнары дип атала. Монда күп хикәяләр үзебезнең Алабуга районы Мурт авылына багышланган. Минем туган авылым, ул бик табигат, матур табигат тә урнашкан авылыбыз. Гомумән, сезнең ничә китабыгыз бар? Һәм менә бер китап бит сезнең. Әйе, беренче китап. Бу китапта нинди темалар яктыртылган сезнең? Бу минем тәүге китабым. Монда беренче менә безнең авылда әйтеп киткәнчә инде төрле яктан урманнар катнаш, бик матур урманнар, инешләр, чишмәләр. Менә шул матур табигат яштан үк без җиләк җыярга йөрдек инде бәләкәй бала чакта. Менә шул бала чакта җиләк җыярга йөргәндә авылыбызда әбиләр бар иде. Без аларны урман әбиләре дип йөртәдерек. Ни өчен? Аларның бөтен тормышы
урманда өтәдір, алар иртән урманға шығып кетелер, біз аларның, біз де урманға барабыз, но урманда жүргенде алар білен бір де ұшырашқан болмады. Аларыны тігі, ал өзілері білен күшілер олмайлар, ішәбей өзілері шығып кетелер, тонғы қатлет, штоп күшілер ермесін үшін, алар енді иртән үртіп шығып кетелер, шында урманда күні бөйірілер, и біз урманда, шулық урманда біз де еребіз, алар білен ұшырашқан болмады. Бір тапқырлы. Міне әбейлер, алар ең көп тігі қойын желегінден башылар енді қойын желегін жиырға, аннан соң жер желегі, аннан соң құра желегі, шымырт, үлік бет тігі біздің әзірек ешілік ауырырақ уақытқа тұр келді. Міне шол желеклер жиып, алар шыны сатып, біздің ауылда ол уақытта әлі базарда бар, өзі біздің ауылының Морт районы еді, потому что шыны желеклеріні, жиған желек жемішлерін сатып, алар өзлеріне оқша шілейлер еді. Сіз бүтін әбірін сөйлеп өтірмегіз, китап қызық болмайлайса. Ну, Ғалимжан Ғалимулович, сіздің ижатығызда оңышылар тілейбіз сізге, әм іштәліклі әңгәме үшін бек зор рахмет сізге, сіздің білен сауылашамыз. Бек, өзіңізге рахмет. Енді китап оқушыларға, ижат сүйешілерге мұражағат ете аласыз? Әгер де менің китабым, мен аларыны бүтінісін китапханалерге таратып шығашақмын. Нижнекамск, Түбенкамыда, Алабуғада, өзіміздің ауылда. Китабым сіздің көңіліңізге хош келе екен, мен бек шат болармын. Рахмет сізге, сау болыңыз. Сау болыңыз. Татарстанда башқа түбеклерді әмшет иллерді ғымыр өтеші мелеттершілер тұрмышында ненде яңалықлар? Иқтибарғызға Татар дүниесі рубрикасын тәғдім етеміз. Июльдә республикабыз мөсөлманнары Вәлиулла хәзрәт Яқуповның рухына дұға қылу ниеті белән аның қабіренә баралар. Шорада Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Семигуллин да қатнаша. Жиылушылар белдергәнчә, Вәлиулла хәзрәт киң қырлы эшчәнлек алып барған дин әһеле, хаманның мирасын саклау мөһим. Ураза ойы тәмамлану уңайынан Бакуның Татар мәчетендә дини шара ойыштыралар. Аны Коръән сүрәләрен оқу белән башлап җибәрәләр. Мәчеткә Әзербайҗанда ғүмер итүче милләттәшләребез җыела. Ураза бәйрәмгә багышланган кичә татар ашларын авыз итү белән тәмамлана. Россиядә игълан ителгән әдәбият елы уңайыннан Татарстан китап нәшрияты түбән бәйе акциясен игълан иткән. Шул уңайдан 100-дән артык китап 20 сумнан башлап сатуга куелган. Араларында хәтта 15 сумлыклары да бар. Китаплар белән Татарстан китап нәшрияты сайтында танышырга мөмкин. Шушының білән еңлақлар тапшыру өтемам, мен Илья Шайхмедов, сіздің білән келесі шырашылыра қайыр саулашам. Ил ертларыбыз мен, тұрмышларыбыз бүтін болсын. Есені мен болғыз. Татарстан синоптиклар фаразлауынча, иртәгә 21 июль көнне Түбән Камада алмашынучан болытлы һава, кыска вакытлы яңгыр явуы көтелә. Көндез температура 23 төнлә 17 градуска кадәр җылы булачак. Атмосфера басымы төркемеш багынасының 738 миллиметрын тәшкил итә. Аны чагыштырмача дымлылыгы 74%. Җил көньяктан секундына 6 метрга кадәр.